Ал Өскемен іргесінен беймәлім қос бірдей елді мекен табылды. Жоқ, тарихи жәдігер емес. Күйі жоқ шағын аудандар. Шама шарқына қарай үй соққан азаматтар жарық пен ауыз суға зәру екен. Қызық болғанда жергілікті билік қала маңындағы аудандардың барынан да бейхабар болып шықты. Атауы жоқ ауданның тұрғындарымен Олжас Керейхан танысты. Қыс болса мен осы қар күреумен күн өтеді. Жаз болса көктемде су басады. Басып кесеміз міне. Бұл қала шетіндегі шағын аудан тұрғындарының қазіргі тұрмысы. Бұл аумақта соңғы бірнеше жылда жеке үйлер ерекше қарқынмен салынып жатыр. Минабное кентіндегі бұрын саяжайлардағы бос жатқан телімдер халыққа берілген. Қазір мұнда 100-ден аса отбасы бар, бірақ шағын аудан инфрақұрылымынан әлі жұрдай. Электрді жеке кәсіпкерден сатып алады. Энергияның 1 киловаты 17 теңге. Мынаны столдың бәрін қолдан қойдық міне. То өседі, то жанбай қалады, то солай баяғы. Ал енді бала шағасы бардардың бәрі балаларын сүйреп Әне астынып бар, бір шақырымдай жер бар ғой деймін. Бүкіл ауыл бір құдыққа қарап отыр. Оның өзі орталық жол бойында. Қыстың көзі қырауда, шетте тұрған отбасылар үшін су тасудың өзі қиын. Ат берілді ме, жоқ па, білмеймін, жаңа қала дейміз өзі мынаны. Соған неткен жаңғыз қалқамыз бар міне. Бәріміз осы жерде жүреміз. Ана біздің дачаларда бар енді, өзі үйде бурит етілген. Ол тұзды. Енді ол кеткен кезде ертең ірік бітеді. Тұрғындар үшін ең қиыны қоғамдық көлік. Нөмірі 55-ші бағыттағы автобус қана орталық жолымен жүреді. Тұрғындардың айтуынша оның өзі кестеге сай қатынамайды. Атауы жоқ ауылға ең жақын аялдама бір, ал қала орталығына дейін шамамен 10 шақырым болады. Сондықтан тұрғындар бір жаққа бару үшін ауылдың тұсынан өтетін республикалық тас жолға шығып көлік тоқтатуға мәжбүр. Салам алейкум, қалаға дейін ала кетесіз ба? Жақсы, отыр. Облыс орталығының іргесінде осындай елді мекен бар екені таяуда ғана белгілі болды. Халық қала әкімінің есептік кездесуінде шағын ауданның инфрақұрылымына қатысты мәселені төтесінен қойды. На сегодняшний день как бы дали нам поручение, будем отработать. Адамдар жер учаскелерін алғанда ешқандай коммуникация жоқ екенін алдын ала білген. Дегенмен тұрғындардың шағымынан соң бізге тапсырма берілді. Электр энергиясы және ауыз сумен қамту үшін техникалық сараптама жасайтын боламыз. Осы шаруаларға қанша қаражат керек екені есептеледі. Үлбі кентіндегі тұрғындарда инфрақұрылым игілігін көре алмай отыр. Көшелерде жарық жоқ, жолы да жыл сайын жыр болады. Қаңғыбас иттер де өріп жүр. 7 жыл болды, 7 жылда мен жол тазаланғанын көрген емеспін бұл көшеде. Әйтеуір қарда омбылап жүріп, апарып тастайсың және газеттерін, қаттарын да сүйтесің. Атқарушы билік өкілдері ескерусіз қалған екі елді мекенді аралап шықты. Қордаланған проблеманы біртіндеп шешуге уәде етті. Өскеменнен Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.